Мамыр айының 7-ші жұлдызы елімізде отан қорғаушылар күні тойланады. Осы ретте облыс орталығында орналасқан ұлттық ұланның 66-да 79 әскери бөліміндегі сарбаздардың бір күндік өмірлері туралы арнайы репортаж жасағатын болатынбыз. Келесі сюжетке зер салыңыздар. Бұл 66-та 79 әскери бөлімінің нөмірі 2-ші атқыштар ротасы. Біз күнделікті азаматтық киімімізді шешіп, дәл қазір сарбаздардың кейпіне енетін боламыз. Киім киюдегі жылдамдық қыран-құстай қырағылық жауынгердің ең басты қасиеттерінің бірі. Белгіленген тапсырманы жеделері тыңғылықты орындауда осы тізімде. Әдетте бір тал сырыңке жанып біткенше киіну керек деген қағида бар. Бірақ бұл күнделікті үйренбеген біз үшін қиынға соқты. Әскерилердің таңы күнде сағат 6-да дәл осылай атады. Енді бірден киінудің өзі оңай емес. Киініп сапқа тұрғаннан кейін арнайы пәрменмен күнделікті жоспардағы жұмыстарды атқаруға іске кіріседі. Қарауыл жеке құрамы тәрбиеленіп сағаты аяқталды. Теориялық жұмыс осымен тәмәм, енді әскерилер жоспардағы жұмысқа кіріседі. Ахмедов Русланның сарбаздар сапына қосылғанына жарты жылға жуықтаған. 2020 жылы желтоқсан айында шақыртылыпты. Негізі Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданының тумасы. Отан алдындағы борышын өтеу әр жігіттің азаматтық борышы деп есептейді. Қазіргі міне осы жерде борыш отан алдында борышымды атқарып жатырмын. Бәрі жақсы, өте тамаша. Бізде енді екі мамандықты қатар алып жүрміз. Біз 6 ай бойы жауынгерлік міндетті атқардық, бізді соған дайындады. Бізді ол жерде дайындағаны, бізге қандай міндет болу керек, біз ұлттық ұланның ішіндегісі сақшының міндетін атқардық 6 ай. Міне 6 айдан кейін спецводитель дейді, бізді водитель ретінде дайындалып жатырмыз. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 66-да 79 әскери бөліміндегі жауынгерлердің негізгі міндеті облыс орталығында орналасқан қатаң режимді түзету мекемелерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Бір сағаттық жаттығудан соң әр топ белгіленген орындарда кезекшілікке барады. Айта кету керек, бір ауысымда бірдікті де 3 сарбаз қызметте болады. Сарбаздың күн тәртібі жақсы өту үшін және оның арға қарай өзін дамыту үшін қызметті атқаруға барлық нұсқама сабақтарына шейін барлығы белгіленген. Әскери қызметшілер түзету мекемесін күзету үшін нұсқаулық сабақтарын жүргізіліп жатыр. Бұл нұсқаулық сабақтарының взвод командирлері, рота командирінің орынбасарлары жеке өздері өткізіп, сосын қызметке шығарып салады. Бүгінде 66-да 79 әскери бөлімінде еліміздің орталығы мен шығысынан келген сарбаздар отан алдындағы борыштарын өтеуде. Әр маусым сайын өз еріктерімен сапқа тұрып жатқандардың қатары артып келе жатқандығы қуантады дейді мамандар. Зұлқарнай Ермұратұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.